Майнкрафт, бірақ мен әр блоктардан өте аламын. Хей, йоу, барлықтарына сәлем, достар! Сіздер мен Акош. Қалайсыңдар, достар, амансыздар ма, жақсысыздар ма? Бүгінгі видеоға қош келдіңдер өздеріңіз. Тақырыптан және де басында түсіндіргенімдей, мен әр блоктардан өте аламын. Қалай дейсіздер ма? Ал біз видеоға қарай кеттік. Ең алдымен осы модты қосқаннан кейін сіз осындайды аласыз. Оны инвентардан осы жерден алуға болады. Так, осы міне, так, оны осы жерге қоямыз. Так, біз өте алатын блоктарымызды таңдаймыз. Мысалға, мен дубтан өткім келіп тұр. Так, бірінші дубты аламыз және осы жерге қоямыз. Және болды, алдық. Так, тағы да не бар? Так, мен дейтін, мысалға, неден өте аламын екен? Так, тастан өте алады екенмін. Жақсы, мына блокты, ақ блоктардан өте аламын ба? Слизень. Так, о, өте алады екенмін. Так, алмаздан өте аламын ба екен? О, алмаздан да өте аламын, изумрудтан да өте аламын, алтыннан да өте аламын. Өте керемет мод. Так, енді біз железодан да өте аламын. Так, мен дейтін ағаштан өте аламын ба екен? Көргім келіп тұр ше. А, иә, өте алады екен, базар жоқ. Так, так, мысалға, мен дейтін бір ағаштың орнына қойып қарайын. Так, осының орнына қойып қарайын. Так, осы жерге осылай, осылай қоямыз. Так, ой, так, неге қоямыз? Так, мен өте аламын екен, көрейік. Вау, өте алады екен, прикинь. Өте керемет мод, иә, маған ұнап жатыр. Все, мен ішіндемін қой. Мына жерде тролль етсеңіздер болады достарыңызбен, осы жерде тығылып, блоктардың арасында. Так, мына, мысалы, мынадан мен өте алады екенмін, базар жоқ, базар жоқ, мен өте алады екенмін. Так, мысалға, осы жерге бәрін бірінші қойып шығайық: тас, алмаз, изумруд. Ой, ой, жақсы, алтыннан да қояйық. Так, осыны да қояйық, ағашты да қояйық. Так, қоямыз. Все. Так, мен ема өте алады екенмін, өте керемет. Так, жерге түсіп кеттім даже. Өте керемет, иә. Даже астында несі көрініп тұр, базар жоқ, иә. Болды, міне. Енді тағы да басқа да блоктар бар өте алатын. Оны өздеріңіз тексеріп қойсаңыздар, қойсаңыздар болады, тексеріп алсаңыздар болады, иә. Енді модтың ссылкасы описаниеда. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Сіздермен болған мен, Акош. Давайте, достар, аман сау болыңдар.